Сәлеметсіңдер ме, балалар? Өзін-өзі тану сабағына қош келдіңдер. Өздеріңмен мынандай әсем жарқыраған күнде қайтадан қауышқаныма қуаныштымын. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Өзіңе сенім» деп аталады. Өзіңе сену, өз бойыңдағы қабілетің мен мүмкіндіктеріңе сену адам бойындағы құдіретті күш. Өмірде кездесетін қандай қиындықтар мен кедергілер болмасын, тек өзіне сенген адам ғана алға ұмтылады, мақсатына жетеді. Адам бойындағы сенім күші батыл қадамдар жасауға ұмтылдырып, жауапкершілікпен өз қабілеттерін шығармашылықпен дамытуға шабыт береді. Шығармалары әлемнің 15 тіліне аударылған көрнекті жазушы Ілияс Есенберлиннің «Өзіне өзі сенген адам қиындықты да, уақытты да жеңе алады» деген нақыл сөзі бүгінгі және келесі сабағымыздың да дәйек сөзі болып табылады. Ал енді ойланып көрейікші, дәйек сөздің мағынасын қалай түсінесіңдер? Өзіне өзі сенген адам қандай болу керек? Өзіне сенген адам неге қиындықтан қорықпайды? Сенім арқылы уақытты қалай пайдалануға болады? Қандай әрекеттер арқылы өз сенім күш қайраттарыңды байқап жүрсіңдер? Өзіңе сенімді болу үшін қандай қасиеттерді дамыту керек деп ойлайсыңдар? Бойдағы ақыл ой мен күш қайрат ерік жігеріңді білулерің арқылы өз-өздеріңді танисыңдар. Өзіне сенген адам дұрыс әрекет жасайды. Келешегіне, ертеңіне сенген адам барлық адамдармен бірге болашаққа батыл қадамдар басады. Бүгінгі ақпарат тартымды болу үшін Ресей бірінші телеарнасының журналистері дайындаған деректі фильмнің қазақ тіліне республикалық «Бекзада» журналы дайындаған бейнебаянынан үзіндіні ұсынамын. Мен Ник Вуйчичпын. Мен бақыттымын. Соны сіздер білсеңіздер деймін. Мен бір кісідей өмір сүріп жатырмын. Өмірім мен күлкім сіздерге еш қашан түңілмеуді үйретер деп үміттенемін. Қалай ғана осы жігіт әлемнің мега жұлдызына айналды? Қалайша миллиондаған адам бұдан бақытты болуды үйренгісі келеді? Осындай болып туғанның не жақсылығы бар екенін өзі де бірден түсінбеп еді ғой. Олыңыз ешқандай медициналық себеп болмаса да, қолсыз, аяқсыз туды деп жауап береді. Әкем сабыр етіп, олым қайда, көруіме бола ма дейді. Көрсетеді. Әкем анама барады да, олымыз өте әдемі екен дейді. Анам, әрине оған басында өте қиын болды. Әкем қолдау көрсетті. Анам мені ұстай алмады. Емізу қиын болды. 3-4 ай бойы есін жия алмай жүрді. Қиындықтарды жағдайға қарай шешіп отырады. Никтің сол аяғының орнына табан секілді болып біткен. Соның көмегімен жүріп кеткенде дәрігерлер сене алмаған. Ник кәдімгі балалар сияқты болғысы келді. Кез келген көмекті қабылдаудан бас тартты. Ата-анасы оны бір байқап көрмесең, қолыңнан не келетінін білмейсің деп батылдыққа үйретті. Менің бір қора ойыншығым бар. Бірақ қолым да аяғым да болмағандықтан ол ойыншықты алып ойнай алмаймын. Ник бассейнге секіріп жүзуді, етпетінен скейтке жатып табанмен итеріп сырғанауды үйренді. Қаламды қысып жаза алады, компьютерді меңгерді. Ата-анам әртүрлі құрылғылар ойлап табушы еді. Сусабынды сығу үшін аяқпен басатын үргішім болған. Сонымен шашымды сабындап қабырғаға үйкейтінмін. Сөйтіп өзім жуынатын болдым. Тоқпен істейтін шөткемен тіс жуамын. Адам үшін ең көп шектеу жасайтын сол адамның өзі екенін түсінсек екен деймін. Никтің енді басталып келе жатқан өмірі ерте аяқтала жаздағаны бар. Ақыл кірмеген балалықтың кесірінен мектептегі сыныптастары оны мазақ қылатын болды. Никке ол өте ауыр тиді. Сөйтіп мортсына жазды. 10 жасымда мен өзіме қол жұмсамақ болдым. Үйдегі ваннаға 50 сантиметрді етіп су құйдым. Сонда мені бір ғана ой тоқтатты. Ата-анам, інім мен қарындасыма қайғы тастап кеткім келмеді. Оларды ондай азапқа қимадым. Баласы аяқ қолсыз туған оңай емес. Бірақ ол бала осылайша өліп кетсе, одан да қиын. Сол ата-анама деген махаббатым үшін мен өмір сүруге бел байладым. Ал ата-анамды неге сонша жақсы көремін? Өйткені олар да
мені тура солай жақсы көреді. Ол алдында таңда отырғанын түсінді. Бұйырмаған нәрсе үшін назалану керек пе? Әлде барға шүкір етіп соны қолданып үйрену керек пе? 19 жасында ол қаржылық жоспарлау мамандығы бойынша университетте оқып жүргенде студенттердің алдына шығып сөз сөйлесең деп өтініш жасалды. Сөзі 7 минутқа созылды, бірақ 4-ші минуттан бастап жиналғандар көздеріне жас ала бастады. Ник әр адамның құны бар екені туралы айтып жатқан еді. Бір қыз қолын көтерді де, сені құшақтауыма бола ма деді. Келіп құшақтады да жылап қоя берді. Рахмет, маған ешкім әдемісің, сені жақсы көремін деп айтпаған еді. Өмірімді құтқардың деп жылады. Таңғаларлық жағдай. Осы өмірде басқа адамдарға көмектесуден артық ештеңе жоқ екенін түсіндім. Осы жағдайдан кейін басқа мектептер шақыртып, ардагерлер үйіне барып, қарттарға жігер беріп тай. Сөйтіп, нағыз шешенге айналады. Жылына 250 реттен кездесу өткізетін болды. 44 мемлекет аралады. 7 президентпен кездесіп, 5 парламенттің трибунасында сөз сөйлеген. Менің атым Ник Вуйчич. Менің өмірім осындай. Ешқашан мойымаңыздар. Жоқ, мен бұлай сөйлемеймін. Жиналған адамдар: "Е, мынау Ник Вуйчич. Менің аяқ қолым бар. Енді шағым айтпауым керек екен" деп ойлағаны қажет емес. Бұл деген үміт емес. Біз бәріміз адамбыз. Бәріміз сәтсіздікке ұшыраймыз, шағымданамыз. Қайсымыздың қайғымыз күшті деп салыстырмаймыз ғой. Тек бәріміз бір қайықпен жүзіп бара жатқанымызды түсінсек деймін. Неге айтатын қарапайым да күрделі тәмсіл, қиын жағдайда да күліп жүру. Өз өмірі туралы бірнеше кітап жазып шықты. Халық алдынан шығып сөйлегенде не көбіне сөзін былай аяқтайды. Шынын айтқанда сіз кейде дәл былай құлауыңыз мүмкін. Осылай деп бетімен құлайды. Содан соң жатқан күйінде былай дейді. Құлаған кезде тұра алмаймын деп ойлауыңыз мүмкін. Үміт жоқ сияқты көрінеді. Бірақ олай емес екенін түсініңіз. Сәтсіздік өмірдің соңы емес. Сіздің қолыңыздан бәрі келеді. Үміт болмайтынды болғызады. Осы танысқан ақпараттар арқылы сүйіспеншілік, дұрыс әрекет, жалпы адамзаттық құндылықтар арқылы Ник Вуйчичтің өзіне деген сенім құдіреті арқылы бақытты өмірге қалай жеткені туралы ойланып пікірлесейік. Ник Вуйчич өмір сүруге күшті қайдан алды? Никтің ерік күші, шексіз мүмкіндігі қалай көрінді? Сүйіспеншілік құндылығы оның қандай қасиеттерінен байқалады? Никтің бақыты неде? Тыңдаған адамдар неден шабыттанады? Никтің тағдырымен таныса отырып, өздерің өмірлік қандай ой түйдіңдер? Өз жандарыңда ерік жігері мықты адамдар бар ма? Неліктен оларды үлгі тұтасыңдар? Өздеріңнің өмірлік ұрғандарың ретінде қандай сөздерді таңдар едіңдер? Бүгінгі тақырып бойынша алған білімдеріңді бекітіп, өз мүмкіндіктеріңді шығармашылықпен пайдалану мақсатында тапсырманы орындауға шақырамын. Бірінші тапсырма. Берілген ой тұжырымдарды оқып, өздерің үшін дұрыс жауапты таңдап, ұстанымдарыңды дәлелдеңдер. Абай. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әурет еді ішіне қулық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Ағылшын философы Томас Гоббс: "Өзіңе деген сенім тамаша нәрсе, өйткені ол адамның өз қабілетін сезінгеннің белгісі." Екінші тапсырма. Оқулықтың 26-шы бетінде берілген сөз тізбетінің шешімін тауып, Ілияс Есенберлиннің қанатты сөзін оқыңдар. Бірінші сөз: наным, илану сөздерімен мағыналас сөз. Екінші сөз: туынды, сын есім. Үшінші сөз: қуат, әл, қайрат сөздерімен мағыналас сөз. Жобалық қызметті іске асыру үшін сендердің қолдарыңнан келеді, мына бір қадамдарды жасап көріңдер. Алтын күз келбетін суретке немесе таспаға түсіріңдер. Фотоколлаж құрастырып, бейнеролик дайындаңдар. Бүгінгі сабағымызды Шотланд философы, жазушысы, тарихшысы Томас Карлейлдің мына бір сөздерімен қорытындылайық.
Сенімді болу қиындықтар мен кедергілерді жеңуге көмектеседі. Сенім адамға күш береді, алдыңа қойған мақсатыңа қол жеткізуіңе тікелей ықпал етеді. Сенім қашанда, қайда да адамды жеңімпаз, жасампаз етеді. Адам өзіне сенімді болғанда ғана өзін өзі тани алады, өзін өзі жетілдіреді, өмірде өз орнын табады, нағыз адам боп өмір сүреді. Сенім адамды болашаққа, алға, ұлы мұраттарға жетелейді. Сүйіспеншілікпен дұрыс әрекет ете отырып, өз тағдырыңа жауапкершілікпен қарау арқылы ұмтылыста, сенімімізді серік еткен адамгершілік білімді жүректе сақтап қойыңдар. Сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңдар, балалар.